Так, таң атты, ұйқымнан тұрайын, енді жуынып келу керек. Бүгін менің ең керемет күнім болайын деп тұр. Университетке не кисем болады? Мүмкін мына қара көйлегімді кием. Я осын кием. Енді кеттім, тамақ ішіп келейін. Міне тамағым дайын, енді холодильниктен сүт алу керек. Сүт іше салсам болатын шығар. Маған еще новый сумка алу керек қой. Тез жақын жерден ала салмасам. Кеттім. Міне мен уже алып келдім. Мынандай қара түсті сумка алдым. Және оның ішінде мынандай ланч салатын, андай түскі салатын дейді ғой, сондай алдым еще. Қазір ішін толтырамыз. Енді мен мынаның ішіне не салам? Мен бұның ішіне осындай сүт салам. Сосын, так, мына жерде картошка фри бар. Сол картошка фридан біреуін алып алайын. И бір конфетка алсам жететін шығар. Осындай. Міне енді осыны да сумкама сала салайын. Енді кешпей тұрғанда тез барайын. Бүгін что-то әсел келген жоқ қой. Я ұсқын сығынан келмеген шығар. Сығы ғой. Келмей қойса екен сол. Я келмей қойса екен. Так, әсел ойындама, сенде бәрі жақсы болады. Бәріңе сәлем. Сен кімсің? Класстан шатасып кеткен жоқсың ба? Жоқ, мен мына жерде отыратын қызбын ғой. Әсел, сен ба? Мәссаған. Сен өзгеріп кетеді деп ойламадым. Енді болған осы. Әсел, сондай әдемісің. Я, сондай әдемі болып кеткенсің. Дос болайықшы. Я, Әсел, дос болайық. Сендер мен асқынсыз кезімде менсінбегенсіңдер. Мен сендермен дос болып қайтем. Сендер барлықтарыңмен асқынсыз санағансыңдар. Ал енді өзі болдарың өздеріңе. Сәлеметсіңдер ме? Ой, бізге жаңадан біреу келген ба? Қайсын айтып тұрсыз, апай? Ой, анау соңғы партада отырған ақша жышты қыз ше? Мен ғой Әсел, апай. Танымай қалдыңыз ба? Сен Әселсің ба? Ой, танымай қалдым ғой. Жарайды, сабағымыз бастаймыз. Бірінші сабақ біткеннен кейін. Ал балалар, біздің сабағымыз бітті. Сабақ түсінікті деп ойлаймын, оларды өшіріп кетейін мен қазір. Жарайды, сау болыңдар балалар, мен кеттім. Так, қазір бізде үзіліс. Кітабымды жинайын. Так, ой, мынау немді жейін десем. Әкел, бұл менікі. Менің немді алып алған нес? Так, тезірек жемесем қарным ашып кетті ғой. Анау соншалықты байып кеткен ба? Я, сол ғой. Біз оны босқа мазақтаппыз. Я, мүмкін қайттан дос болып алармыз? Сабақ аяқталды. Арай, не болып қалды? Бірге болмай қойықшы екеуміз. Мен басқаны жақсы көріп қалдым. Не дейсің? Кетші бар, мен сенен мұндай күтпедім. Не деген адамсың? Әсел. Ау, не болды, айта бер? Не, дос болуға қалай қарайсың? Жарайды. Қазір менімен бірге серуендеп қайтуға қалай қарайсың? Я, мен қарсы емеспін. Кел отыра тұрайық. Анау жауап тұрған Арай емес па? Не болды, Арай? Я, не болып қалды, Арай? Мен Айбек тастап кетті. Не? Шын ба? Я, Әселмен кетті. Осы Әсел басымызға бәле болды, сол ғой. Кеттік. Айбек. Не болды сонша? Не, сен неге Арай тастап кетесің? Біле берсеңдер,
Мен сендерден сұрамаймын, мен кіммен жүремін, кіммен жүрмеймін. Может, ол маған ұнамай қалған шығар. А? Сен бар ғой, сен онымен бір жыл жүрдің, сен оны қалай тастап кеттің, а? Кетіңдерші бар, мен кіммен жүремін өзім білем. Маған ол енді ұнамайды. Маған Әсел ұнайды. Болды, қыздар, кетейікші. Көрдің ба, сен қызды жылатып қойдың. Сен де еркек дейді-ау. Осындайда еркек бола ма? Кеттік. Осылар-ақ басыма бәле болды же. Болды, жарайды, ашуыңды бас. Кеттік, онан да серуендеп қайтайық. Аха. Әсел, сумкаң ауыр болып кеткен жоқ па? Кел, мен көтерейін. Рахмет. Кеттік. Сен осы жерде күте тұр, мен қазір екеумізге мороженое келем. Вот, мороженое келдім. Міне саған клубничный. Ал маған баблгам. Рахмет. Маған уже қайту керек үйге. Мен сені апарып тастаймын үйіңе дейін. Кеттік. Мен үйіме келдік. Сумкамды қоя сал, ауыр шығар. Мә, сен үйің үлкен әрі әдемі екен. Рахмет. Үйге төлетсей. Кетті, кухняға бір бәле жейсің ба? Мен саған картошка фри. Қазір сусын алам. Менен алмаған. Саған. Ал, жарайды, маған кету керек, Әсел. Қазір күте тұр. Менен ал саған менің артымнан. Үйіңе барған соң жейсің ғой. Көп рахмет, Әсел. Сау бол. Бүгін менің ең керемет күнім. Себебі мен бүгін біріншіден Айбекпен таныстым, және менің класстастарым бәрі маған дос болайықшы деді. И вот, қатты қуанып тұрмын. Осымен Әсел өзінің тігіншілік бизнесін жалғастырып, қазір өте танымал тігінші болды. 5-ші бөлімнің соңы осымен сериал аяқталды. Сосын мен кішкене ауырып тұр едім, сол себепті дауысыма мән бермеңіздер. Ал, сау болыңыздар.